Сіз Алматы қаласындағы тарихи кітаптардың мекені болған Никольский базарындағы кітап дүкенін білесіз бе? Татьяна Романова 30 жылдан бері осы жерде кітап сатады. Оның дүкенінде 20 ғасырда басылып шыққан Пушкин, Гете, Уайлд секілді әлемдік классиктердің туындылары бар. Сонымен қатар мұнда заманауи жазушылардың да кітаптарын таба аласыз. Арасынан Абайды да таптық. Дегенмен қазақ тілді кітаптардың саны аз екенін байқадық. Татьяна Романова оны былайша түсіндіреді. Больше берут на русском, потому что на казахском литературы очень мало. Очень мало, К да? сожалению, да. Ну, книги интересные, они все. Да. Но есть книги, которые для молодежи, предпочтительно по возрастам же. Вот понимаете, у нас книг, писатели наши, они любят писать в основном только о своей жизни, о себе, о своих родственниках. У нас мало писателей, у нас знают Абай Жалы, Путь Абая, Абай, Макатаева знают люди, и слова назидания, или Кунаева, вот, допустим, он был когда-то запрещен, эта книга. Теперь вот она возобновилась, ее переиздают теперь. Да, и неинтересно, честно скажу. Не, ну я на казахском плоховато читаю, но это уже 71 год, что я буду. Например, вот, ну, сказки казахские старые, или про Батыров. Не, наоборот, трудно доставать, и вот. Ескі басылым демесеңіз, мұндағы кітаптардың бағасы бар болғаны 100 теңгеден басталады. Дүкенші мұндай қазынаны 30 жыл бойы жинап келетінін айтады. Ең қымбат кітап қазақтың тарихи энциклопедиясы. Тірнектеп жиналған ескі әдебиеттер бүгінгі күні сұранысқа ие ме екен? Жастар мұндай жерге қаншалықты қызығушылық танытады? Қандай туындылар сұранысқа ие? Дүкенші Татьяна Романова былай деп тарқатады. Я, например, классику обожаю. У меня есть любимые книги, конечно, Золя, Стендаль. Вот эти вот у меня любимые. Ну, девушки любят «Унесенные ветром» читают, потому что это для молодежи более понятно. Она как бы просто совсем легко написана. Ну, кто-то любит философию, там уже другие книги. Ну, книги же разные. И кто-то историей интересуется, кто-то классикой. А сейчас вот молодежь в интернете многие сидят и книги плохо читают. Но у меня мои читатели читают.